мәліметтермен құрметті клиенттер. Бүгінгі қарастыратын тақырып маркетингті жоспарлау және бақылау. Жоспар бойынша үш сұрақ қарастырамыз. Бірінші, маркетингті жоспарлау, оның рөлі мен артықшылықтары. Екінші, маркетингтік стратегия және оның жоспарлау процесі. Үшінші, маркетингтік бақылау. Маркетинг жоспарлау дегеніміз, маркетингтік қызметтер мен қызметтің мақсаттар, стратегиялар, осымен қатар олардың нақты уақыт аралығында іске асыру шараларының жиынтығы болып табылады. Маркетинг жоспардың мақсаты, стратегиялық жоспарда көздеген өндірістің, сатудың, табыстың өсуін іске асыру болып табылады. Жоспар түрлері. Әдетте маркетинг жоспарлаудың уақыт мерзіміне байланысты үш түрі болады. Ұзақ мерзімді жоспарлау, орта мерзімді жоспарлау, жылдық жоспар. Маркетинг жоспарлаудың кезеңдері. Бірінші, жағдайды талдау кезеңі, маркетинг мақсаттарын белгілеу кезеңі, маркетинг стратегиясын анықтау кезеңі, тәжірибелік іске асыру бағдарламасын жетілдіру кезеңі, маркетинг бюджетін дайындау, бақылау. Стратегиялық жоспар. Стратегиялық жоспар. Компаниялар жылдық, ұзақ және ұзақ мерзімді және стратегиялық жоспарлар құрады. Ұзақ мерзімді жоспар деген негізгі факторлар мен күштерді бейнелейді. Олар келесі жылдар бойында ұйымдастыруға әсер етеді. Оған ұзақ мерзімді мақсаттар, негізгі маркетинг стратегиялар, ресурстар жатады. Стратегиялық жоспарға әрдайым өзгергіш ортада компанияға өз мүддесіне мүмкіндіктерді қолдануға көмек көрсету үшін құрылады. Ол терең мақсаттар мен компанияның борышын анықтаудан басталады. Содан кейін SWOT талдаудың нақты мақсаттары белгіленеді. Маркетингтік бақылау. Маркетинг мақсаттарына жету үшін кәсіпорынның маркетингтік қызметі бақылануы керек. Маркетинг бақылаудың түрлері. Негізінен маркетинг бақылаудың үш негізгі типі бар. Олар: бірінші, жылдың жоспардың орындалуын бақылау. Екінші, пайдалылықты бақылау. Үшінші, стратегиялық бақылау. Жылдық жоспардың орындалуын бақылау. Мұндай бақылауда нақты нәтижелер жылдық жоспармен салыстырылады, ауытқулар кездессе, түзетулер енгізіледі. Бұл бақылаудың мақсаты: сату мақсатына жету үшін жоспарланған деңгейден артық қаражат жұмсала ма, жоқ па, соны анықтау болып табылады. Екінші, пайдалылықты бақылау. Кәсіпорындар әртүрлі өнімдердің, сату аймақтарының, нарық сегменттері және тарату арналарының пайдалылығын анықтайтын зерттеулер жүргізеді. Үшінші, стратегиялық бақылау дегеніміз. Фирмалар белгілі бір уақыт аралығында жалпы маркетинг шараларының тиімділігін зерттеп тұруы қажет. Мұндай зерттеу жылдық жоспардың орындалуын және пайдалылықты бақылауға қарағанда кеңірек болып, пайдалылығы бақылауға қарағанда кеңірек болып келеді. Осымен қысқаша дәрісім.